Қазанда халықара мұсылман киносы фестивалі бара, ол түрлі ил вәкілдерінің оралашу үшін бірнінді кертелер болмаған, хәм санкцилер тәсір ете алмаслық шора болып тұра, ислам дәулетлерінің дүниедағы саяси вазғият қоқшатмаслық қибласы болуын дәлелі. Фестивалде 21 илден 52 фильм тәқдим етелер бүгін Қазан Кремлінде Татарстан кинематографиясына 100 жыл толуға бағышланған көргәзмеде ашылды. В выставке у нас собраны те экспонаты, которые наиболее активно участвовались при создании татарских фильмов. Кино тасмасына түшіруші камералар, от қою жайланмалары, рупор, афишлар, хам тонылған артистлар фотолары. Барлығы 80 экспонат. Оларны Мәдениет институты, Республика кинематографистлар бірлігінен алғанлар. Шунсық тибарға лайық бұл жиһазлар әлі дәшлі. Обращались именно для использования этой кинокамеры. Бұл камераны профессионал операторлар қолданған. Кинохроникларының көбісін олар ердемде түшіргенлер. Ол қолдану үшін оңайлы болған һәм видеоларда сифатлы келіп шыққан. Татар кино ойышуға келесі елің февралінде 100 жыл бола. Ол Қазанда 1924 жылда ашылып ашылған. Елдегі кино түшіру һәм оны тамашашыға жеткіру үшілерін бірләштірген бірінші ойышма болып саналған. Бұйыл ісі Булат Батыр фильмінің 95 жылығын белгілі өтәлер. 40 клап елдерді көрсеткенлер бұл фильмді. Яғни бұл шул татар кинематографиясының бір жемеші. Әм ол сақланған. Біз аны қазірінде цифрға көшірдік, бұл заманша формат, шоңа көре оны көрсетірге болады. Бүгін Булат Батырны шетел қонақлары да тамаша қыла алды. Бұл мұсылман киносы фестивалінде 21 елден 52 фильм көрсетілешек. Бұл Иран, Хиндистан, Ғирак, Марокко, Түркия, Греция, Аман, Тунис, Пакистан, Мисыр. Сериелелер 7 ел реттен қатнаша, хатта русша сөйлешерге үйренгендер. Казанский кинофестиваль для меня и для других друзей интересное место. Қазанда өткерілген кинофестиваль миңа һәм дусларым үшін бик қызықлы. Мында түрлі мәдениетлер белән танышырга була. Елда программада файдалы очрашулар һәм мауыктыргыч фильмнар бар. Иранлылар фестивальдә 15 ел рәттән катнаша. Быйыл 3 фильм алып килдек. Фестивальдә чыннан да сыйфатлы фильмнар күрсәтелә башлады. Ул чит илләрдә иҗат итүчеләр өчен иң яхшы мәйданчыкка әйләнде. Гарәп илләреннән бик күп катнашучылар килә. Сенегал вәкилләре беренче тапкыр Казанга саммитка килгәннәр иде. Хәзер мөселман киносы фестивалендә катнашырга теләк белдергәннәр. Мусульманская страна 80%. Бездә яшәүчеләрнең 80% мусульманнар фестивальдә төрле ислам илләрендә төшерелгән картиналарны үзебездә күрсәтү өчен килешүләр төзеячәкбез. Тиздән Африкага бөтен Россиянең дә матурлыгын күрсәтә алырбыз дип ышанабыз. Фестивальнең бүгенге кинобазарындагы Татарстанда төшерелгән фильмнарны тәкъдим иттеләр. Алар арасында Әлдермештән Әлмәндәр һәм Туган Батыр мультфильмнары да бар. Туган Батырның логотипы аша без ошо фильмдә күрсәттек иң булдыклы татарларны һәм шулай ук буланда безнең традицияларын соқлап қалу тұрында ясылған фильм. Мұсылман киносы фестивалі әсерлерін 9 сентябрге қадар Қазанның Мир һәм Қазан Мол сәуде үзәге кинотеатрларында қорап болашақ. Программасы білін кинофестивалінің сайтында таншырға мүмкін. Шылпан Қасымова, Найл Абдуллин, Яңа ғасыр каналы.